Әзіргі күнде ауыл қожалығында түрлі палыз егілері пісіп жетілісіп жинап алу мапазы жумақланбақта босаған жерлерден үнемді пайдалану мақсетінде 90 тоқсанбасты егілер егу процесі қызғын дауым етіп ватыр хабаршымыз осы мазмұнда Тақта районынан сөз етеді тоқсан басты егілдер ең көп пайдаланатұғын өнімдер қатарынан орын алған сондай ақ күз айында егілсе суды көп талап етпейді ерте бәһәрде мол өнім береді бұны түсінген дейхан фермерлер жерден өнемлі пайдалану мақсетінде бұл егіллерді егі Тақта көпір районда да бұл жұмыстар қызғын түс алған қазіргі күндердеалдықита жерлерінде диқан қожалықтарында фермер қожалықтарының далаларында Күзгі пияз шысының мафазы басланып жатырпты Бақ қатар араларына, мене төрт көктердің астам алма егілген бақтың арасына, Ө, районда пияз әм шысының егі жұмыслары басланып атырпты. Мақсетіміз қағыттың пияз әм шысының өнімлеріні болған талабын қанағатландыру, базарларымызды ә, тұрақлы өнімлермен тәміліп ұслаптыру, әм ауысқанын ә, сыртқы базарларға ә, ә, шығарып ә, сатудан еврат бұл Дейханшылық диқаншылықпенен шұғыланаман мол өнім алып шаңарағыма дарамат кіргіземен деген адам бар екен мәмлекетіміз биП бепұл жер орлары ажатылып, жеңілдіктер берлі жатыр районда бұл бағдарда да кейін көлемді жұмыстар қолға алынған Мақсет анық қалықтың пайрауалығын тәмилеу камбағалықтан шығару